Grazie. Сәлем, мен Димаш Құдайберген. Мен сізді Ұлы Даланың ұланғайып төсіне созылған қасиетті қазақ еліне саяхаттауға шақырамын. Тауларымен айдынды, суларымен айдынды, жусандық қыры бар, қызғалдақ көлі бар, көкжиегі сеңгір көкпен астасқан әсем табиғаттың әсеріне бөленіңіз. Сайын даланың сырын сыбырлап, жел айтады, нулы ормандар мен құпияға толы қорғандардың аңызын серделеміз. Қазақстан, бұл ғасырлар қойнауынан тамыр тартатын тарихи мекен. Біз бай мәдени құндылықтарымыз мен бабаларымыздың көзінде болған салт дәстүрімізді дәріптейміз. Халқымыздың қонақжайлығы тар кезеңдерде аңызға айналған. Ал бүгінгі кең заманда біз сіздерге жеріміздің шырайы мен еліміздің шырайын көрсетуге әзірміз. Егінді даламыз бар, еңселі қаламыз бар. Отанымыздың басты ордасы Астана, бірегей сәулетімен көрікті, мәдени байлығымен бағалы. Заманауи келбеті ұлттық нақышпен үйлескен әсем салтанатты қала. Қазба байлығы қойнауына тұмар болған, ән күйіне самал жел құмар болған. Біздің ел. Алтай мен Атырау, Алатау мен Қаратаудың арасын байтақ қазақ даласын таныңыз, тамсаныңыз. Ат жалында тұрылып, жер үстіне ер жеткен тарих сахнасында бірде сақ, бірде құнат алып, дүниені дүбірлеткен қазақтың ұлттық болмысын көргіңіз келсе, көшпенділер ойынын тамашалауға асығыңыздар. Тарихтен болашақ тұрғанада тоғысқан өлкеден естен кетпес әсер алыңыз. Қаламат жерге ғашық болу да бір бақыт. Welcome to Қазақстан. Қазақстанға қош келдіңіздер.